Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, әдеттегідей өздеріңізбен бірге апталық аптатынысы сараптамалық бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза, біздің бүгінгі бағдарламамызда өздеріңізге ұсынар жаңалықтарымыздың бір сыпырасына алдымен аңдатпамыздан куә болыңыздар. Қазақстан мен Ресей болашақта екі жақты тауар айналымын 27 миллиард долларға дейін арттыруға ынталы. Бұл туралы Қазақстан мен Ресейдің 8-ші өңіраралық ынтымақтастық форумына талқыланды. Шахарымыздағы Саратау және Деркөл шағын аудандарында келер жылдан бастап жаңа мектептердің құрылысы басталмақ. Көптен күткен қоса көпірдің құрылысы басталды. Енді Садовая ауылы тұрғындары қалаға қауіпсіз жолмен қатынамақ. Аймағымызда мемлекет және қоғам қайраткері Мұстақым Біләлілі Ықсановтың 90 жылдығы кең көлемде тойланды. Төсекте басымыз, төскейде малымыз қосылып, сауда қатынасында шекарамыз ашылған көршілес алып Ресеймен еліміз кәсіппен бизнесте ынтымақтастық орнатуға аса қатты құлшынып отыр. Саудадағы ірі серіктесіміз Ресеймен болашақта алыс-беріс барыс келіскеніп, қостарып 27 миллиард доллар сомасындағы 40 келісімге қол қойып, сауда-саттықты бастамақ. Осы аптада елордамыз Астанада екі ел басшыларының қатысуымен өтіп жатқан Қазақстан мен Ресейдің 13-ші өңіраралық ынтымақтастық форумында осы сауда-саттық жолға қою мәселелері кеңінен талқыланып, біраз тың бастамалар айтылды. Өткен жылы екі ел арасында тауар айналымы 15,5 миллиард долларды құраса, бұл мақтанатындай нәтиже емес. Емін-еркін сауда айналымы бар елдер үшін төмен көрсеткіш. Ол үшін әлі де білектіре кірсе қолға алатын шаруа шаш етектен. Президентіміздің еліміздің бизнес өкілдері биік дәрежеге көтеріліп, өз өнімдерін сауда-саттыққа шығарар, сауда аясы кеңейсін деген ұстанымы осыдан 2-3 жыл бұрын Евразиялық экономикалық одақ құрып, іске асқанымен бұдан біздің кәсіпкерлеріміздің асығының алшасынан түскені кемдеу. Себебі өңірімізде өндірілетін отандық өнімдер әрине алпауыт Ресеймен салыстырғанда бірнеше есе төмен және кейбірінің сапасы кемдеу немесе дүниежүзілік тауар талаптарына сай келмейді. Соның да әсері ме кейінгі жылдары дүкен сөрелерінде өз өнімдерімізден гөрі көршілес елдер тауарлары көбейді. Ал бүгінгі форум біздің бизнес өкілдеріне не береді? Толығырақ тілші материалынан көрсек. Екі ел президенттерін тәуелсіздік сарайында бас қосқан бизнес өкілдері тағатсыздана күтті. Ал Астанаға аяқ басқан Ресей басшысы Владимир Путинді ең алдымен Ақорда қарсы алды. Нұрсұлтан Назарбаев әріптесімен екі жақты кездесу өткізген соң президенттер Қазақстан мен Ресейдің 13-ші өңіраралық ынтымақтастық форумына келді. Бұл екі ел басшыларының ағымдағы жылдағы 8-ші кездесу болып отыр. Форум жұмысына екі елдің 900 бизнесмені қатысты. Қазақ басшысы бизнесмендер бас қосқан жиын қорытындысы бойынша 27 миллиард ақш доллары сомасындағы бірлескен келісімге қол қою болжанып отырғанын айтты. Бүгіннің өзінде сомасы 20 миллиард долларды құрайтын 60 жоба бар. Оларды жүзеге асыруға біздің тарапымыздан толықтай қолдау көрсетілетін болады, деді Назарбаев. Елбасы Қазақстанның ел экономикасын дамытудағы қолға алып жатқан шаруаларын тізбектей келе, инвестиция тарту мақсатында шетелдік инвесторларға салықтық жеңілдіктер жасалғанын айта кетті. Қазақстан жалпы салықтық жеңілдіктер жасауда алдыңғы қатарға шыққан елдердің бірі. Халықаралық Doing Business банкінің рейтингісінде 18-ші орында тұрмыз. Осы орайда көрші Ресейден озып кеттік деп әзілге жол берді елбасы. У нас либеральный налоговый режим. В частности, существует всего 13 налогов. По показателю налогообложения в рейтинге Всемирного банка Doing Business Казахстан занимает 18 место среди 189 стран мира. Ну, скажу, что Россия занимает 47 место, хоть в чем-то мы должны. Кроме того, функционируют 10 специальных экономических зон с конкретной отраслевой направленностью. Сөз арасында Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы ынтымақтастық мәселелері де айтылды. Қазір Вьетнам еркін сауда туралы келісімін жасаса, Қытай, Оңтүстік Корея, Сингапур елдері де осындай аймақ құруға ниеттеніп отыр екен. Бизнесмендер алдында сөз алған Ресей басшысы негізгі мақсат көлік және логистикалық инфрақұрылымды дамыту. Осы сала арқылы экономиканы дамытуға жағдай жасалмақ деген ойын ортаға салды. Владимир Путин екі ел шекарасында жол инфрақұрылымында шешілмей жатқан мәселені тілге тиек етті. Есть, казалось бы, вещи, которые мы считались давно устраненными. Это чисто инфраструктурные вещи, связанные с передвижением вот этих самых товаров, услуг и капиталов. Элементарные вещи, связанные с
переходом границы. Казалось бы, у нас и границы-то нет. Нет, а все-таки она существует. И ограничения там существуют, в том числе и инфраструктурные ограничения. Вот Нурсултан Абишевич знает, мы сегодня тоже говорили в узком составе, когда встречались. Со стороны Казахстана построили дорогу, с нашей стороны, к сожалению, пока нет. И пункты пропуска еще являются достаточно узким горлышком для того, чтобы работать так, как мы могли бы работать в полную силу. Ну вот все это и предстоит нам не только обсуждать, но и решать совместно. Бүгінде Казахстанда ресейліктердің қатысуымен мұнай және газ өндіру, өңдеу өнеркәсібі, көлік, байланыс, машина жасау, ғарыш саласындағы ынтымақтастық, атом энергиясының бейбіт мақсатта пайдалану саласында 6,5 мың компания жұмыс істеп жатыр. Ресей Қазақстанның ең ірі сауда әріптесі болып табылады. 2015 жылы көрші елдер арасында сауда айналымы 15,5 миллиард долларды құрап отыр. Алайда президенттер бұл төмен көрсеткіш дейді. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Сонау алаш арыстар аңсаған туған жердің түйіртасы кеудемізге түйме болып қадалып, төбеті кейін болып шырдағымызды бүтіндесе, осының өзі еліміздің өркендеуі. Бұл үшін жұртымызға елбасымыз айтқандай үлкен ынта мен еңбек керек. Еңбек бәрін жеңбек демекші, қайғай қоғамда да еңбек адамының мәртебесі бейік, даңқы ерек. Өткен аптаның аяғында елімізде еңбек күні аталып өтіліп, қоғам өз ортасынан озық шыққан еңбеккерлерді ынталандырып, мақтан етті. Біздің облысымызда да еңбек күні аясында әр сала қызметкерлерінің үздіктері анықталып, оларды қала әкімі Нариман Төреғалиев үздік еңбек әулеті, үздік жас маман, жастардың үздік тәлімгері және Орал қаласының үздік логотипі аталымдары бойынша марапаттады. Толығырақ тілшіміз Қуанар Мұсағалиеваның репортажында. Қоғам дамуының да адамзат өркениетінің де өзегі өнімді еңбек екені белгілі. Маңдай тер, табан ақы, адал еңбекпен ғана адам өмірінің алтын арқауы көрілетіні анық. Еңбек адамының мәртебесін көтеріп, мерейін үстеуді ту еткен салтанатты шара барысында үздік еңбек әулеті, өндірістің үздік жас маманы, үлгілі аула, үздік мекемесінде ерекше аталым иелері марапатталып, сый-сияпат табыс етілді. Елімізде жалпы, соның ішінде облыстың орталығы Орал қаламызда еңбек адамдары өте көп, бірінен бір асат деп айтуға болады. Барлығы да бүгінгі күнгідей осындай мақтауға да марапаттауға да лайықты еңбек адамдары. Тек еңбекпен ғана жеміс өнбек, тек еңбек қана бар қиындықты жеңбек. Осындай ойды ұран еткен жастарда еңбектерін елеп ескерген аға буын өкілдері одан әрі талмай еңбектенуге мол серпін береді дейді. Зап қазіректі осы 2010-нан деп айтуға болады, 2010 жылдан бастап жұмыс істеп жатырмын. Ең бірінші жылдары инспекцияда жұмыс істедім, департамент по контролю учета деген электроэнергия. Одан кейінгі отдел релейной защиты автоматики, жалпы осы облыс бойынша электроэнергиясымен қамтамасыз ететін подстанцияларды бәрін қадағалап отырамыз. Әрине осы еңбегімді әрі қарай да сол жалғастырамын деп ойлаймын. Жалпы облыс бойынша сол электроэнергиясымен қамтамасыз етуге үлесімді қосамын деп. Елімізде осымен үшінші рет тойланып жатқан еңбек күні мерекесі жұмысшы қауымды бір серпілтіп, жаңа екпін берері сөзсіз. Қонар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Жылдан жылға қала халқының санының артуы қайда бара қалсаңыз да бітпейтін толассыз кезекпен мектеп оқушыларын мектептермен қамтуда оқушылардың шектен тыс көптігінен көрінеді. Себебі қазіргі шаһарымыздағы бірқатар білім ордаларының сыйымдылығынан бірнеше есе артық оқушылардың мектеп қабырғасына қабылдануы осы сала басындағы басшыларға үлкен күш түсіріп, қиындық тудырып отыр. Еліміздің, өңіріміздің демографиялық жағдайының көтерілуі әрине көңілге қуаныш әкеледі. Бірақ жоғарыда айтқандай аздаған мәселелер де бар. Атап айтсақ, шаһарымыздың Зашаған кентіне қарасты соңғы жылдары қолданысқа тапсырылған білім ордаларында оқушылар белгіленген мөлшерден артық қабылданады. Себебі оқушыларға оқу керек, ал аталған шағын ауданға көшіп келушілер саны жылдан жылға артып келеді. Бүгінде еліміз бойынша балаларының көптігінен рекордтық деңгейге көтерілген Ахмет Байтұрсынов атындағы нөмір 10-ші мектепте бастауыш сыныптар саны әліппемен әріптегенде Н, М әріптеріне дейін жеткен. Білім ордасының жүктемесімен тілшіміз танысып келді. Қала тұрғындарының саны артып, демографиялық ахуал жақсарған соң қаламыздың жалпы білім беретін мектептерінде оқушыларға орын жетіспеу мәселесінің өзектілігі артқан. Мәселен, бүгінде қаламыздың 48 оқу ордасында 40 мыңнан астам оқушы білім алуда. Бұл әсіресе қала сыртындағы аудандарда орналасқан мектептерге қатысты. Қазіргі таңда Зачаганск және Деркул
шағын аудандарында мектептердің толымлығы қуаттылығынан артылып отыр. Сондықтан 2017 жылдан бастап жоспарға сәйкес Зачаганскіде бір мектеп, сосын Деркөлде бір мектеп салынатын болады. Зашаған кентіндегі Ахмет Байтұрсынов атындағы номер 10-шы оқу ордасында бүгінде 2400-ден астам оқушы білім алуда. Алайда мектеп 1200 балаға арналып жасақталған екен. Бастауыш сыныптарда ең көп балалар, 1700 бала. Бастауыш сыныптарда аудандардан келіп атыр балалар, жаңа үйлер салынып атыр. Сондықтан бала саны көбейіп нетіп атыр. Жақында қасымызда 47-ші мектеп ашылды. Сонда 47-ші мектепке 1000 бала, 70 мұғалім. Бізден ауысты. Номер 10-шы мектеп басшылығы оқушылардың тығыз орналасуы оқу үрдісіне еш кедергі келтірмеуі үшін барынша тырысуда. Мұндағы оқушылардың 40% шет аудандардан қатынап оқиды екен. Білім алушы балаларды Сарытау, Арман және Құс фабрикасы аудандарынан тасымалдауға 6 автобус жасақталған. Келер жылы көліктердің санын қосымша 1 автобусқа арттыру көзделіп отыр. 972 бала Құс фабрикасы ауданынан, Сарытау ауданынан тасымалданып оқиды. Мектебімізде 6 автобус бар. Балаларды таңертеңгілік жинап, сабақтан кейін тараған уақытта өздерінің уақытыменен үйлеріне жеткізіп отырамыз. Айта кетелік, аталмыш мектеп оқушылар саны шамадан тыс артып отырған жалғыз оқу ордасы емес. Бұдан басқа қала бойынша тағы 8 мектепте шәкірттер ғимараттың сыйымдылығынан 2 есе көп. Қалалық білім беру бөлімінде аталмыш мәселені жыл сайын салынып жатқан жаңа мектептер санының артуымен ғана шешуге болады деп мәлімдеді. Келер жылы Деркөл ауданында 1200 орындық мектеп пен Сарытау ауданында 600 оқушыға арналған оқу ордасының құрылысы жоспарлануда. Айдана Мауленқызы, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермен, енді бағдарламамыздың әдеттегідей дәстүрімен қаржылық шолу айдарымызда айдарымыздың тұрақты шолушысы хамтілшіміз Дина Арсәлінің де біраз дайындық білген материалдары бар деп сенем. Солай ғой, Дина? Әрине. Мені бүгін қызықтырып отырған мәселе бұл жаңағы депутаттар мен сенаторлардың бірнеше мәрте ұлттық қордағы қаржымыздың азайып бара жатыр деп дабыл қағуы. Бірақ оған жаңа ұлттық экономика министрі Қуандық Бешімбаев өзге елдермен салыстырғанда біздің сыртқы елдерге қарызымыз басқа елдермен салыстырғанда әлдеқайда тұрақты аз деп жауап берген. Жалпы осы туралы қандай да бір мәліметтерің бар ма? Әрине, үкімет отырысында сенаторлар ұлттық қордағы қаражатын азайып бара жатырғандығына өте қатты алаңдатушылық танытып отыр. Айта өтетін болсақ, егер біз қаражатты қазіргі деңгейде жұмсай беретін болсақ, 2-3 жылдың ішінде ақш доллары 53-54 миллиард ақш долларына дейін ұлттық қорымыздағы қаражатымыз азайып кетуі әбден мүмкін. Осы және де одан да өзге жаңалықтарың болса, тағы да кезек өзіңде. Рахмет. Армағым батты көрермен, эфирде қаржылық шоу. Қазақстан Ауғанстанның қауіпсіздік күштерін қолдау жобаларына 2 миллион доллар бөлді. Ерлан Ыдырысов Астананың Ауғанстанға саяси және тәжірибелік көмек көрсетуін жалғастыра беретіндігін еске салды. Сонымен қатар Қазақстан Ауғанстанның қатысуымен өңірлік инфрақұрылымды дамытуға бағытталған бастамаларды алға тартуға ықпал етеді. Соның ішінде трансшекаралық темір жол желілерін кеңейту, электр энергиясын өткізудің жоғарғы вольтты желілері, Касым-Мың және Орталық Азия елдерінен оңтүстік бағыттағы құбыр желісі жобалары, көп жапа шеккен елде қауіпсіздікті нығайту мен бейбіт өмірдің инфрақұрылымын тұрақтандыру Орталық Азия елдеріндегі жағдайға оң әсер етеді. Бұдан өзге Қазақстан Ауғанстан екі жақты әрі көп жақты деңгейде техникалық және гуманитарлық көмек көрсетіп келеді. Еске сала кетейік, тамыз айында Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламасымен және Жапония халықаралық ынтымақтастық агенттігімен Ауғанстан әйелдерінің экономикалық дербестігі мен құқықтарын арттыруға бағытталған дамуға ресми көмек көрсетудің қазақстандық бағдарламасының пилоттық жобасын іске қосқан болатын. Сонымен қатар Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 2009 жылы бастамашылық еткен ауғандық 1000 жасқа біздің елімізде білім гранттарын беру бағдарламалары іске асырылып жатыр. Қазіргі уақытта Қазақстанның оқу орындарынан жоғарғы және орта кәсіби техникалық білім алу мүмкіндігіне 994 ауған студенті ие болды. Ерлан Ыдырысов Қазақстанда Ауғанстанның қауіпсіздік күштеріне қолдау көрсету жобаларына 2 миллион доллар бөлу туралы шешім қабылданғандығын айтып өтті. Сондай-ақ министр Қазақстанның 2017-2018 жылдары Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүшелік ету кезінде Ауғанстанның әрі қарай тұрақтануын қоса алғанда Орталық Азия мәселелерін шешуге баса назар аударуға ниетті екендігін хабарлады.
Ұлттық қордағы қаржы азайып барады. Ұлттық қордағы қаражатты қазіргіде жұмсай берсек, алдағы 2 жыл ішінде қордағы қаражат 56-57 миллиард ақш доллары деңгейіне дейін төмендеуі мүмкін. Сондықтан бүгінде үкімет ұлттық қорды басқарудың жаңа тұжырымдамасын әзірлеп жатыр. Құжат жыл соңына дейін президенттің қарауына ұсынылады. Бұл туралы Сенат отырысында Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев мәлім етті. Соңғы 5 жылда республикалық бюджет кірісінің құрылымында салық түсірілімдерінің орнын ұлттық қор трансферметімен толтыру байқалып отыр. Осылайша 2011 жылы ұлттық қор трансферті бюджет кірісінің 30%-ға жуығын құраса, 2016 жылдың нақтылағанда бюджетінде оның үлесі 42%-дан асады. Бұл ретте бюджеттегі салық түсірімдерінің үлесі бар болғаны 52%-ды құрап отыр. Қуандық Бишімбаев бұл мәселенің өзекті екенін мойындады. Оның сөзінше, бұл жағдай мұнайдың әлемдік бағасының өзгеруіне орай 2015-2016 жылы республикалық бюджет кірістерінің төмендеуіне байланысты қалыптасқан. Министрдің айтуынша, егер қазіргі жағдай өзгермесе, шын мәнінде ұлттық қордағы қаражат азайып, қордың балансты көлемі 2-3 жыл ішінде 56-57 ақш доллары деңгейіне дейін төмендеуі ықтимал. Ал Ақтөбе субсидияға бөлінген 670 миллион теңгені игере алмай бюджетке кері қайтарды. Облыстық мәслихаттың бюджет экономика өнеркәсіп және кәсіпкерлік жөніндегі комиссиясының кеңейтілген отырысында мемлекеттік және үкіметтік бағдарламалардың орындалу барысы талқыланды. 9 айда атқарған істерді қорытындылаған облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Рузия Айдашева ұлттық қордан бөлінген қаржы мен басқармалардың оны дер кезінде игеру жайында сөз қозғады. Қазір тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, білім мен денсаулық, экономика басқармалары кейбір тапсырмаларды межеге жеткізбеген. Мәселен, 2015 жылы Қарғалы ауданында жылу құбырын жаңарту жұмыстары басталып, бүгінде тек 800 метр құбыр жаңартылды. Қателіктер кәсіпкерлік саласында да бар. Мәселен, 2020 жылға қарай орта бизнес 2014 жылмен салыстырғанда 1,5 есе өсуі қажет екен. Бірақ жыл өткен сайын көрсеткіш орта есеппен 13%-ға төмендеп барады. Бұл кезде жауапты басқарма басшылары бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында субсидияға деп бөлінген 670 миллион теңгені кері қайтарып отыр. Себебі кәсіпкерлерден өтініш түспеген. Мінекей, қымбатты көрермен, 7 күннің ішіндегі басты деген әрі маңызды деген экономикалық жаңалықтар осындай болды. Алдағы аптада амандықпен жүздескенше. Қаламызда қабырғасы ырсиып, кірпіштері сынған жаңа үйге тұрғындар риза емес. Мемлекеттік бағдарлама арқылы салынған көпқабатты баспананың соңғы уақытта қабырғасы жарылып, қаптама тастары сына бастаған. Бұл олқылық ғимаратты халық игілігіне тапсырғаннан кейінгі 4 жылдан кейін білініп, қазір халықтың үрейін ұшырып отыр. Ал аталған баспана тұрғындарының басым көпшілігі әлі де банкке несие қаржыларын төлеп келеді. Қала әкімдігі өкілдерінің мәлімдеуінше, ақау кемшіліктер жақын уақытта жойылады екен. Тақырыпты толығырақ тілші материалынан көрсек. Жаңаурда шағын ауданында орналасқан 9 қабатты үйде 180 пәтер бар. Бүгінде су жаңа үйдің қабырғасы шатырынан бастап 7-ші қабатына дейін сөгілуде. Бірнеше сантиметрде жарылған кірпіштер тұрғындарды да алаңдатып отыр. Дариға Құлжымырова болса, бұл үйдің 9-ші қабатында тұрады. Тұрғынның құрылысшыларға айтар өкпен азы жетерлік. Жаңадан салынған үй проблемалар бар әрине. Төбеден су ағады біріншіден, біздер 8-ші этажда тұрамыз, үстімізде технический этаж бар. Сонда да су ағады, КСК бастайын жалғы береміз, бірақ оған қарамастан енді өзгеріс жоқ. Қайта-қайта жаңағыдай жазыңыз, өзгертеміз дейді. Содан кейін трещинін көріп бастадық, енді байқап жүк бар екеніне. Әрине қорқамыз, балдарымыз үшін, балдарымыз кішкентай, ойлаймыз енді қалай болады екен деп. Жарылған қабырға қала тұрғындарына да бірден байқалады. Бірі сөгілген кірпіштің қауіпті екендігін айтса, бірі бірнеше ай бұрын бұл жарықтың мүлдем болмағандығын айтады. Ал қазір жарықтың ізі үлкейіп келеді. Бұл үйге бірнеше ай бұрын келген болатынмын. Жарықтың көлемі бұдан едәуір кішкентай болды. Қалай болғанда да қабырғаға құрастыру, монтаждау жұмыстарын жүргізу қажет. Қалалық құрылыс бөлімінің мамандарының айтуынша, үй пайдалануға 2012 жылы беріліпті. Мердігер мекеме болашақты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мекеме аталмыш үйге 7 жыл кепілдік береді екен. Былайша айтқанда, монолиттік үйдің сыртындағы келбетті қалаған, келбет ретінде қаланған тастардың
жарығы пайда болған, сол тастар тұрған темір бұрыштамаға қаланған болатын, соның қазіргі жағдайда дәнекеленген жерлері кішкене аздап етіп түсіп кеткен дәнекерлері. Қала әкімдігі өкілдерінің сөзіне сүйенсек, мердігерлер кірпіштің кейбір бөлігін алып тастап, қайта қалпына келтірмек. Қуанар Мұсағалиева, Айболат Жағыппар, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Өңірімізде көптен күткен қос бірдей көпір құрылысы басталды. Біз бұған дейінгі хабарларымызда бірнеше мәрте көрсеткен Зеленов ауданына қарасты қалаға қауіпті салмен Асан арқылы қатынайтын Садовая елді мекендерінің тұрғындары біздің арнамызға бірнеше мәрте шағымданған болатын. Жақында болса, алыс жолмен қатынап, көктем мен күз мезгілінде бірнеше мәрте мұз шытынап, қауіп үстінде жүрген тұрғындар арызын жергілікті билік өкілдері назарға алып, ағымдағы жылы аспалы жаяу жүргіншілер көпір құрылысын бастаған. Көптен күткен көпір құрылыс жұмыстарымен осы аптада тілшілеріміз арнайы барып танысты. Садовая елді мекені Асан ауылы маңында Шаған өзеніне жақын жерде орын тепкен. Тұрғындар үшін бұл жерден қалаға жетудің екі жолы бар. Бірі автобус арқылы айналыс жолмен жүріп өту болса, екіншісі тікелей су қайығымен жүзіп өту. Дәл осындай әдіспен Садовая елді мекені тұрғындары Орал қаласына тасымалданады. Тасымалдауды жүзеге асырушы паромшы таңғы 6-дан кешкі 9-ға шейін жұмыс жасайды. Жол ақысы 25 теңге. Жергілікті тұрғындар бірнеше жылдан бері қолданып келе жатқан жүріп тұру құралының бұл түріне әбден дағдыланған. Жүріп тұрудың қиын кезеңі мектеп оқушылары үшін әсіресе күз бен көктем мезгілдерінде басталады. Барып келу қиын, пароммен жүру, мына жерден паром балдарды өңдеде жүргізбейді. Жаңа балдарды көп үлкен кісі келмейді. Сосын көп тұрып қалатын еді. Өзіміз шығарып саламыз, алып келеміз. Енді мосты салады деп атыр ғой енді. Қуанып отырмыз. 15 жылдан бері қарай күтеміз. Қауіпті өткелден өту барысында қайғылы оқиғалар да аз болмапты. Өткен жылы екі кісінің өліміне себепкер болды. Паром арқылы өтіп бара жатқан екі ер адамның бірі суға құлап, екіншісі оны құтқарамын дегенде паром олардың үстіне айналып түскен, сөйтіп екеуі де көз жұмды. Айта кетелік, бұл жерде жаяу жүргіншілерге арналған көпір құрылысы басталып кетіпті. Құрылысшыларды әңгімеге тартқанымызда жауап қатудан бас тартқан болатын. Дегенмен де Садовая елді мекеніне қарасты көпірдің құрылысына бюджеттен 35 миллион теңге, ал Зеленый селосы маңындағы көпір құрылысына 56 миллион теңге бөлінгендігі туралы ақпаратты анықтадық. Екі жаяу жүргіншілерге арналған көпірді орнатуға бюджеттен 90 миллион теңге қаржы бөлінді. Аталмыш көпірлерді қыс мезгілінде тапсыру жоспарда бар. Мердігер компания Вестроинвест. Бүгінде жергілікті елді мекен тұрғындарының аудан басшысының сөзіне сеніп, көптен күткен көпірлердің көп кешікпей тұрғызылатынынан үміттенуден басқа амалдары жоқ. Айдана Мауленқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, енді бізге берілген уақыт көлемінде біз ашып қамти алмаған жаңалықтардың бір бөлігіне жаңалықтар топтамасынан көріп отырсаңыздар. Үкімет басшысы елдегі қылмысты азайту және оның жолын кесу мақсатында Нью-Йорк полицейлерін тәжірибесін алуды ұсынды. Үкімет отырысында құқық қорғау органдары қызметінің есебін тыңдаған Бақытжан Сағынтаев бүкіл облыстағы ішкі істер департаменті басшыларының жұмысты қалай атқарып жатқанын білу үшін оларды біріккен отырыстарға шақыруды да сұрады. Сондай-ақ премьер-министр облыс әкімдері мен ішкі істер министрі өкілдеріне ірі жол апаттарының себептері мен республикадағы қауіпті учаскелерді анықтауға тапсырма беріп, министрлікке осы жылдың 1-ші желтоқсанына дейін алдағы 3 жылға арналған қылмыстың алдын алудың кешенді жоспарын әзірлеуді жүктеді. Облыс әкімдеріне ұлт жоспарына сәйкес жергілікті полиция қызметін нығайтуды тапсырып, жаппай бейнебақылау камераларын орнатып, қауіпсіз қала, қауіпсіз аула, қауіпсіз мектеп қағидаты бойынша интеллектуалдық жүйесін енгізу қажеттігі де айтылды. Журналистер одағының төрағасы Сейтқазы Матаев пен оның баласы Қазтаг ақпараттық порталының бас директоры Әсет Матаевқа қатысты сот отырысы өтті. Сот Сейтқазы Матаевты 6 жылға, ал ұлы Әсет Матаевты 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасын белгілеп, оған қоса Матаевтардың мүлкі толықтай тәркіленбек. Осылайша атышулы Матаевтар ісіне Астана қаласының Есіл аудандық нөмірі 2-ші соты нүкте қойды. Сейтқазы Матаевқа алаяқтық және салықтан немесе бюджетке ұйымының өзге міндетті төлемдерінен жалтару айыбы тағылса, Әсет Матаев алаяқтық бабы бойынша айыпталды.
Облыс мызда көп мөлшерде марихуана тәркіленіп өртелді. Полиция қызметкерлері Зеленов ауданы Дарьян ауылынан тысқары маңда 2000-ға жуық түп қарасаура және 132 келе кептірілген марихуаны өсімдігін өртке орады. Еске сала кетейік, 42-тің 24-ті күні Зеленов ауданы Шолпан ауылынан бірнеше шақырым жерде Орал өзенінің жанындағы орман алқабынан бірнеше қашықтықта заңсыз қарасаура өсірумен айналысқан 3 азаматты қолға түсірген болатын. Тексеру кезінде тәркіленген көп мөлшердегі есікі затымен қатар күдіктілерден қарасаура өсіруге арналған құрал саймандар да табылған. Олар Қызылорда қаласының 1951 және 1962 жылғы тұрғындары, сондай-ақ 1964 жылы туған П есімді қала тұрғыны болып шықты. Батыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау саласы еліміздегі өзге өңірлермен салыстырғанда алдыңғы қатарларға жылжыды. Бұл нәтиже денсаулық сақтау ұйымдарының жұмысын рейтингтік бағалау барысында анықталған. Облыстық басқарма мамандарының айтуынша, өткен жылы өңіріміз 16-шы орынды еленсе, биыл 5-шы орынға табан тіреген. Бағалау науқастардың статистикалық мәліметтері нәтижесінде медициналық қызметтің сапасына қарай жүзеге асатыны айтылды. Осы апта облысымызда жерлесіміз мемлекет мүддешіл қоғам қайраткері Мұстақым Ықсановтың туғанына 90 жыл толу тойы өңірімізде кең көлемде тойланды. Өзі туған аймағы Жәнібек ауданында колледж аты беріліп, бюсті орнатылып ұйымдастырылған мерейтойлық шаралар кейіннен дала қызықтарымен жалғасты. Шараға еліміздің әр аймағынан арнайылап ат арылтып келген қайраткердің көзін көрген замандастары мен әріптестері және бүгінде жоғарғы орындарда жүрген шәкірттері келіп, өз естеліктерімен бөлісті. Колледж алдында қайраткер бюстінің ашылуына тұлғаның қызы қазіргі мәжіліс депутаты Гүлнар Ықсанова бастаған, Шафқат Өтемісов, Ришат Ахметов, Гүлжан Қарақұсова, Бірғаным Әйтімова қатынасып, шараның жоғарғы деңгейде өтуіне атсалысты. Кейіннен мерейтойлық шара дала қызықтарына ұласып, қазақтың ұлттық ат спорт түрлерімен күрестен өткен сайыстарға алыс жақын көршілес облыстар мен Ресей Федерациясынан да шабандоздар келіп қатысып, жүйріктерінің баптары мен бақтарын бірдей сынасты. Аудан аумағын дүбірлеткен мерейтойға бізде куә болғанбыз. Ауқымды мерекені атап өтуге алыс жақынның мәртебелі меймандардың арнайлап келгендігіне және тойды өткізудегі жергілікті елді мекен тұрғындарының бірауызды ұйымшылдығы мен белсенділігіне шараны ұйымдастырушылар да үлкен ризашылықтарын білдірді. Осы еліміздің қоғам қайраткері Мұстақым Біләлұлы Ихсановтың 90 жылдығы аталып өтіп жатыр. Бұны ел болып, халқымыз болып, облыс басшысы Алтай Сейдірұлының өзі тікелей қолдау көрсетіп, осындай халықтың үлкен шарасын өткізу, тәуелсіздігіміздің мәңгілігін сақтау, халыққа, кейінгі жас ұрпаққа осы тәрбие бағытын беру, осыны мәңгілікке ұстау бағытында ұйымдастырылып отырған шара, сондықтан облыс басшысына біздің Жәнібек ауылының тұрғындарының алғысы мол. Тұсауы бастау алған дала ойындарына қосымша жұрттың көп жиналғанынан халықтың алып тұлғаға деген құрметтер анық аңғарылғандай, және жергілікті жұрттың тайлы тұяғымен қалмай алаңнан табылуларына бүгінгі күн райының қолайлылығы да себеп болғандай. Осындай шаралар көп болса екен дейміз, тамашалап адам қызықтай берсін, адамның көңілі көтеріледі деген сияқты. Бірін-бірін адам көреді. Енді еліміз тыныш болса, осындай көретін қызықтарымыз көп болсын деймін. Өлі разы болмай, тірі баймайды дегенде, өткен ата-бабаларымызды еске алып, олардың істеген еңбектерін елеп, осыншама халық болып, осыншама ел болып, еске алып, ат шаптырып, осыншама жиын жасап, тойлап жатырмыз. Алла осындай тұлғаларды ұмыттырмауға Алла нәсіп етсін. Ұлттық спортымыз қазақ күресі, аударыспақ, теңгелу, қызғылу ойындары жиналған жұрттың үлкен қызығушылығын тудырды. Аударыспақтан білек күштерін сынасқан балуандардың текетіресінен Алматы Оразбаевтың мерейі үстем болды. Ал қызығуда Мақсат Ғалым мен Маринаның өнері көрген жұртты сүйсіндірді. Шақырымдық тай жарыс пен 30 шақырымдық аламан бәйгеге алыс шақырымнан атсеистер барлығы 56 тұлпарды күліп әкелген. 21 жүйрік жарысқын тай жарыста Жәнібектік Сағынғалиев Елдостың қызғалдақ атты тайы мәре сызығын бірінші болып кесе, ал 35 сәйгүлік бәйгеге түскен аламанда Тайпақ ауылынан келген Биғазиев Қуайдолланың Наурыз атты тұлпары алдына қара салмады. Қуаныш тәсіріміз ғой, бүгінгі алғашқы
қуанышым алғашқы мешінем бүгін мені өткен. Осы атпен осы жүргенме 3-4 жылдан астан уақыт болып, бүгін мені Жәнібектің тойы болып жатыр. Осындай Жәнібекті осындай үлкен той жасап жатқан үлкен ағаларымызға, мына демеуші көрсеткен ауыл әкіміне, аудан әкімдеріне үлкен алғысымды білдіремін шексіз. Бүгін иншалла бағым мен бабым қатар шапты. Мен бірінші рет бәйге машина ұтып тұрмын. Ол қуанышында сыймай тұр. Енді екінші келген атта бірге тақымдасып келдіңдер ғой, қорқыныш болды ма? Қандай әсерде болдың сол кезде? Мен білдім ол жете алмайтынын. Қайдан білдік? Аха, жарайды, давай. Уже мен тартып кеткенде ол қамшылап кетті. Сосын мен қорққан жоқпын. Аламан бәйге жүлдесіне Лада гранты маркалы темір тұлпар тігілсе, қалған жүлдегерлерді түрлі бағалы сыйлықтарды иеленді. Мінекей, құрметті телекөрермендер, бүгінгі бізге берілген уақыт көлемінде жаңалықтардың бірсыпырасын өздеріңіздің назарларыңызға ұсынуға тырыстық. Көк байрағымыз биікте желбіреп, елтаңбамыз әлемге әменді егемен ел екендігімізді білдіріп, елімізде тыныштық болсын. Келер сенбіде амандықпен көріскенше.